Баршаңызға сәлем! Менің есімім Әйгерім Жарылғасын. Нұр-Сұлтан қаласында тұрамын, мамандығым тілші. Қазіргі таңда MW Airlife атты америкалық туристік компанияның серіктесімін. Көптеген желілік маркетингтің ішінен менің таңдауым осы компанияға түсті. Себебі туризм саласында жұмыс істейді, біріншіден. Екіншіден, әлемнің кез келген өзіңізге ұнаған бағытын осы портал арқылы 80%-ға дейінгі жеңілдікпен ала аласыз. Қонақ үйлер, круиздар, пакеттік турлар, оның үстіне үш адам шақыру арқылы компанияның есебінен тегін саяхаттауға мүмкіндігіңіз бар. Ал ең бастысы, үшіншіден, осы қызметті жарнамалай жүріп, ақша тауып, қаржылық бостандыққа қол жеткізіп, өміріңізді күрт өзгертуге мүмкіндігіңіз бар. Компания 6 жылдан бері әлемнің 90 мемлекетінде қарқынды жұмыс істеп келеді. Орыс тілді нарыққа, соның ішінде Қазақстанға наурыз айында келді. Мен де мамыр айында осы компанияның серіктесі болдым. Бұған дейін айтарлықтай тәжірибем болмаса да, бір айдың ішінде сеньор менеджер атағын алдым. Егер де мен сияқты саяхаттап жүріп ақша тапқыңыз келсе, күн санап белсенді өсіп келе жатқан командама мүше болуға шақырамын. Себебі әр қазақ отбасының болашағы жарқын болуы тиіс.